Так, в общем, ал басқа ауылға көштім, мына ауылда уже үйімді дайындап қойыпты, иә. Қалайсың? Ойбай, жақсы. Жаман ет. Тимен ма? Қуама. Кетейін. Ой, жедел қалайсың? Мен жоғымда үйіме кім келді? А? Үйіме кім келді, айтшы. Үйіңе Фердикс деген бір бала келді. Қаданы черт видеосы қызықсыз, чмо деп кетті. Қойшы, сондайдан ба? А, рахмет. Амандасып кетейін. Так. Барлықтарыңызға сәлем, достар. Сіздермен бірге мен Макош. В общем, Фердикс деген бала менің ауылыма кеп жамандап кетіпті. Бұл басқа ауыл. Фердиксті сіздер танымайсыздар, ол басқа ютубер, ағылшын ютубері. Енді сол ютуберден не істейтінімізді білмейміз. Бұзықты. Бала Пашка вообще-то ол. Мынан скині қандай? Жедел, оның скині қандай еді Фердикстің? Бір жеті ақ, шашы ақ, бір жеті қызыл, бір жеті көк. Черепашка ма? В общем, мен үйін жасап кеткен болатын бірнеше ай бұрын. 5 миллион кетті. Так, не істесем болады? Вот, білет, Нұрсұлтан борщ жасап кеткен бе тағы? Ё-моё. Енді Фердикске көрсетеміз. Мен дей, достар, мен дей, анау фейк дейлиннің аккаунт, дейлиннің фейкін аккаунтын Термокстан взломать еткен едім ғой. Термоксқа да кірмегені бірнеше күн болды. Қуама не еді ма? Қуама? Мал өлтіремін мына жителді. Көзіне тығамын мынаны. Ламбо 5 миллионға саткен. Ана жаққа қоймасам ламбоымды көзіне тықпақшы ғой мыналар. И балдарың айт. Зомби далына тастап жіберемін ана шахтаға. Ламбома тисе құры сен, құры бәрің, құры. Сложный мирға қоям ау, сложный мен мирный. Ля ты крыса. Деуіміз бар. Термоксқа кірейін. Так. Оп, опа. Мынаны. Оп, оп. Так, бірінші командада. Все, загрузить. Екінші команда. Все. Так, үшінші команда. Так, ой, ё-моё, бір сызықтан қате кетті. Так, загрузить. Төртінші команда. Ой, Наталья, екінші сызықта қате кетті. Все, загрузить. Достар, мен шаршап тұрмын. Сәл ұйықтап алайыншы, кейін кездесеміз. Ё-моё. Ё-моё, тұрайыншы. Түсімде арам түрт көріппін. Не бля? Вот! Достар, басқа сінге ілініп кеттім. Басқа сінге ілініп кеттім. Қан көрейінші. Термоксы. А, бағана. А, үшінші, төртінші командада сызық басқаша кетіп қапты ғой. Қателік кетіпті ғой. Енді 24 сағат Фердикстің Фердикс ба Фердикс деді, не еді аты? What? Фердикстің гелигі да тұр. Фердикстің өмірінде 24 сағат өмір сүремін. Қана? Еба, салон жынды онан. Давай айдап қайтайық. Мен ламбом. Қайда екен енді? Мә, ұрайын. Мә. Ақшасы күйсін, кейін Нұрсұлтанға сатам. Мә. Мә. Давай, грядка соға. Мә. Әйтеуір шығардым ғой, үстім су болды. Поф. Давай, мына ағашқа соғайық. Достар, в общем, мына гелігінің көті шықты. Мына ағашқа соғайық, ақшасын кетірік. Мә. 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 Бәрі Дейлиннің Дейлиннан ұрлаған гелик. Хотя бы Ламбо, БМВ алмай ма? Дейлиннан гелик ұрлаған. Роллс-Ройс модта жаса. Давай. Давай. Мынаған ұрайық көпірге. Мә, жительдердің аузы ашыл. Ойбай, өзім үйіме. Айбай, айбай, не болып кетті? Ойбай. Қан. Еба, қисайды мынаны. Бәрі жері. Давай мынаны жабыстырып қояйық. Енді скинді бір-екі сөз қойып жіберейік. Скин емес. В общем, Фердикс сен маған қайтарым болған үшін аккаунтың взломать еттім. Енді көтіңді айырамын сен, түсіндің бе? Қалай енді мені жамандаған өсектеген, а? Не болды? Ламбо модты бермей қойғаным үшін, а? Фердикс, тауып ал өзің Ламбо модты. Түсіндің бе? Скин айттым. Так. Тоқтап тұр. Фердикс мені фейкімді да менен осындай заттарды, үйлерді, дизайн ұрлап жүреді. Жолыққан жаңа жылдарыңызбен. Давай видео түсіріп тастайық оның каналына. Хоп. Барлықтарыңа сәлем достар, сіздермен бірге мен Чорт, Чмо, Фердикс. И сендер чортсыңдар, короче, Майкоштың каналына ұқсайтын. Болмайды ғой. Өшік. Так, ё-моё, енді даусымды сәл өзгертіп алайын. Қалайсыңдар, чорт подписчиктер. Басынан. Короче, қалайсыңдар, чорт подписчиктер. Сендер Макоштың каналына ұқсайтын. Актив чо, Макоштың каналда 80, менікі 71 ақ. Сендер чортсыңдар, актив жаман сендерде актив. Түсіндер ма сендер? Чортсыңдар, Макоштың каналына ұқсайтын 80 подписчик жоқ менде. Чорт подписчик болғаннан кейін. Давай сендермен болған мен чорт Фердикс. Скинім да чорт. Мә. Достар, мына видеоны өшірдім, мына видеоны. Бітті оған, сынып кетті оған компьютер. Так, жіберейін. Какая видео деп қояйын атын. Хоп. Е, жоғамай, өзім үйіме қадаппын ғой. А, жоқ. Фердикс үйі ғой. Так, мына бор сындырып тастайықшы. Ол да ма, таптым ау. Әңгіме былай жительдеріне де қалайсың, чорт. Мен Фердикс чортпын. Фердикс, ішім алдың ба? Тағы бір 100 грамм әкеп берейін ба? Иә, әкеп берші. Фердикс, черт, маған ұнамайды бұл ат. Ламбо сатып аламын мынау геликтен, геликті сатып. Адам қылған. Мә! Ай, аяғым сынды. Маған бәрібір. Мен Фердикспін ғой. Ойбай, достар. Қазір жаман кетті. Так, енді мына гелігімді өртеп келейін. Жынысыма 5000 долларға сатып алған едің ғой. Похуй маған. Достар, боқтап қалғанда кешірім сұраймын. Сәл шығып кетіп жатыр. Так, қай жерде өртесек болады? Бір су. Жоқ. Мына жерге қояйық та. Губканы алайын. Губканы алайын да. Губка. Музыканың дауысы шығып жатқан болса, мән бермеңіздер. Так, суған. Міне. Суға сәл канистр қосып жіберейін. Қазір. Канистр қосып жіберейін деппін ғой. Өзі су да бар екен бір пәле. Ё-моё, сәл қалды ғой. Так, мына жерге өртегенді. Все, бәр жері су болды. Енді зажигалканы алайын да өртеп жіберейін. Фердиксні видеосынан күтетін боламыз. Амма, мен оған Бедрокс деген аккаунтым сатыппын, а? Ол енді ертең Фердикс деген аккаунтпен келеді, новый аккаунтпен. Мен телеграм каналым негізі. В общем, достар, одан видео күтеміз. Мына ауылына келген видеоны. Міне өртеп жіберді. Достар, осымен видео бітеді. Енді мен одан видео күтемін. В общем, мен оған Бедрокс деген аккаунтын беріп тұрдым. Еп. Майы. Енді ол қайтармады. Ауылына келдім, бытысын шығарып кеттім. Так. Мына өртеп. Ой! Өшір, өшір. Қуасың ба? Қуам. Жоқ. Маған бәрі тонап кетемін енді. Файза шақырыңдар. Бомж деген жолсың ғой. Фердиксті жаманда жерге өштіп. Так, Фердикс жаманда жердім. Так, енді не істесем болады? Гелигі да. До конца өртенсін гелигі малдың. До конца. До конца. What? Өрттен кетті, портада бақ өтті. Енді ол аккаунтқа Фердикс болып видео түсіреді. Сіздермен болған мен Макал, Стас Витоли.